Құрметті математика, физика, информатика пәнінің мұғалімдері, Білім және ғылым министрлігінің және математика пәні мұғалімдерінің ассоциациясының ұйымдастыруыменен халықаралық математика, физика, информатика пәнінен желтоқсан айының бірінші және екінші күндері байқау өткізілмекші. Барлықтарыңызды математик мұғалімнің бірі ретінде, ғылымдардың патшасы математика деп бекер айтылмаған. Олай болса, сол өзіміздің білімімізді, өзіміздің сол ғылыми дәлелдеп, математика, физика, информатика пәнінен болатын байқауға қатысып, өз білімімізді көрсетіп, жүлдегер атына ие болуға сіздерді шақырамын. Өзім де соған келіп қатысып, сіздермен бірге болуға уәде етемін.